Ары қарай жалғастырамыз. Қостанайлықтар аялдамалардың жоқтығына наразы. Қоғамдық көлікті жұртшылық ашық аспан астында күтуге мәжбүр. Бұндай жағдайда қаланың көптеген бөліктерінде бақылауға болады. Жағдайды ауа райы ауырлатып отыр. Бұл туралы тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөліміндегілер не дейді? Әріптестерім біліп қайтты. Ашуланған зейнеткер Лидия Печенкина Алау редакциясына жүгінді. Ол қалалық қоғамдық көлікті күн сайын пайдаланады. Қазір ғана храмға жақын Алтынсарин көшесіндегі кәдімгі рабочий аялдамасы екі асфальтпен бірге бұзылды. Неге аялдама рәсімделмеген? 12-21 автобустары арасына 25-30 минут салып жүріп жатырғанда мынадай жерде қалай тұрасың? Бұл жерде әрдайым жабылған аялдама болатын еді, дейді Қостанай қаласының тұрғыны Лидия Печенкина. Әрине, аялдама қай жерде болатынын жергілікті тұрғындар жақсы біледі, бірақ кездейсоқ жерде немесе іссапарда болған адамға жол жүру оңай емес. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі неге бұл жерде павильон жоқ екенін түсіндірді. Тротуар бар, бір жерде шамамен 2 метр. Жеке қоршау қоршалған, қиын жағдай болып өзгереді. Біз іс жүзінде мысалы орындықты да қоя алмаймыз. Содан кейін жаяу жүргіншілердің қозғалысын қиындатады. Қазіргі уақытта біз нұсқаларды іздейміз, ойластырып жатырмыз, дейді Қостанай қалалық әкімдігінің тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің инспекторы Василий Памаз. Василий Памаздың айтуынша, ұқсас жағдай Баймағанбетов көшесінің бойында сантехникалық дүкенінің жанында болған. Онда көптеген жылдар бойы павильон болмаған. Алайда олар тығырыққа тірелу жолын тапты. Қазақ-француз орталығындағы аялдаманы тек адамдар санына байланысты анықтауға болады. Сәйкестендіру белгілерінің ішінде дүкенге жақын орналасқан екі орындық бар. Дәл осындай жағдай Нариманов базарының маңындағы Маяковский көшесінің бойындағы аялдамаларды пайдаланатын тұрғындарға да қатысты. Егер мен жаңбыр жауып тұрса, жасырынатын жер болу үшін жабық шатыры бар жерде тұрғым келеді. Ал былай біз ашық аспан астында тұрамыз. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөліміне Хакимжанова көшесінде де аялдама жоқ екендігі туралы шағымдар түскен. Үш күн бұрын ол жерде бірден үш аялдама орнатты. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінде барлық ескертулер бойынша жұмыс жасалады. Бұл мәселе шешіліп жатырам. Қазіргі кездің өзінде 28 аялдама орнатылды. Әлі де әуежай шағын ауданда орнату жоспарланып отыр, дейді Қостанай қалалық әкімдігінің тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің инспекторы Василий Памаз. Строительная көшесінде де жаңа аялдама пайда болады. Шетелде алынған діни білімнің арты ауыр болуы мүмкін. Бұл туралы діни мәселелерді зерттеу орталығының мамандары айтып отыр. Қауіптілік теріс ағынды ұйымға кіріп кетуде. Бұндай жағдайдың алдын алу мақсатында орталық мамандары түсіндіру жұмыстарын атқаруда. Тақырыпты әріптестерім жалғастырады. Шетелде білім алу беделді және маңызды болуы мүмкін. Алайда егер біз діни білім туралы айтатын болсақ, оны шетелде алудың арты жаман салдарға айналуы мүмкін. Жастар, олар қалыптаспаған. Бұл біздің халқымыздың енді ғана білім алып жатқан бөлігі. Бұл біздің мемлекеттің болашақта алатын нәрсесі. Сонымен қатар тәжірибесі бар ересек адамнан гөрі жастарды деструктивті діни ұйымдарға тарту оңайырақ, дейді Қостанай облысы бойынша діни мәселелерді зерттеу орталығының бөлім басшысы Диас Дисюков. Жастарды осындай ықпалдан қорғау үшін олар діни мәселелерді зерттеу орталығына уақытылы ескерту жасағанды жөн көреді. Ол үшін барлық оқу орындарында кездесулер мен семинарлар үнемі өткізіліп тұрады. Олар ақпараттық насихат тобына дән риза. Оның құрамына психологтар, дінтанушылар және мемлекеттік органдардың қызметкерлері кіреді. Ағымдағы жылдың 9 айында барлық деңгейдегі ақпараттық түсіндіру топтары 65726 адамды қамтыған 1260 іс-шара өткізді. Оның ішінде 54049 адамы жастар, дейді Қостанай облысы бойынша діни мәселелерді зерттеу орталығының бөлім басшысы Диас Дисюков. Олар деструктивті діни ұйымдарға қатысу неге алып келетінін түсіндіруге тырысады. Студенттер жиі пікірсайыстар өткізеді және тең-теңімен қағидасын қолданады. Сол кезде жастар қауіптілік туралы сөз сөйлейді. Сонымен бірге орталық діни білімнің өзінде ешқандай қауіп жоқ, дейді. Бірақ білім алатын жері өте маңызды. Біздің республикамызда бұл үшін база құрылды. Христиандық теологиялық семинарлар, исламдық теологиялық жоғарғы оқу орындары бар. Сіз шетелге шықпай-ақ мемлекетіміздің аясында кез келген теологиялық рухани білім ала аласыз, дейді Қостанай облысы бойынша діни мәселелерді зерттеу орталығының бөлім басшысы Диас Дисюков. Арнайы топтар мұндай кездесулерді университет пен колледж студенттерімен ғана өткізбейді. Жұмыс еңбек ұжымдарымен және жай ғана облыс тұрғындарымен де жүзеге асырылады. Нәтижесінде орталық қызметкерлерінің айтуынша, Қостанай облысынан шетелге діни білім алу үшін ешкім кеткен жоқ. Мұндай нәтиже атап айтқанда арнайы топтар жүргізетін жұмыстармен байланысты.
Рудный индустриалық институты 60 жылдық мерейтойын атап өтуде. Бұл жерде мерекелі күндерді ғылыми тұрғыда қарсы алуды шешкен. Халықаралық конференцияға алыс және жақын шетел ғалымдары жиналды. Сонымен қатар жоғарғы оқу орын басшылығы еуропалық оқу орындарымен достық келісім шарттарына қол қойды. Іс-шарада менің әріптесімде болып қайтты. Солтүстік өңірдегі ең егде университеттердің бірі Рудный индустриалды институты биыл өзінің 60 жылдық мерейтойын атап өтеді. Бұл тек марапаттар мен жеңістер ғана емес, сонымен қатар инновацияларды одан әрі дамытуға және енгізуге деген ұмтылыс. Сондықтан олар туған күнін Риде атап өтуді ұйғарды. Осы жерде халықаралық ғылыми практикалық конференция басталды. Түскі астан кейін жұмыс бөлімдерде басталады. Үш үлкен бөлім, бір бөлім қосымша топшаларға бөлінеді. Өткені көптеген есептер бар. Әр бөлімде жалпы отырыстан басқа шамамен 30-40 баяндама жасалады, дейді Рудный индустриялық институтының ректоры Абдырахман Найзабеков. Бұл екі күндік конференция. Оған Чехия, Болгария, Германия, Польша, сонымен қатар ТМД елдерінің ғалымдары қатысуда. Айтпақшы, конференция жаңа достық байланыстар алаңына айналды. Сонымен Ри еуропалық университеттермен ғылыми потенциалмен алмасу туралы бірнеше келісім жасады. Болашақта Германияның техникалық институты мен студенттермен алмасу жоспарланған. Оның проректоры бұл қалауды екі қаланың ұқсастығымен түсіндірді. Рудныйдан кен таптыңыз, Фрайбергта кен тапты. Сіз темір рудасын таптыңыз, Фрайберг күміс кенін тапты. Бұл екі қаланың көптеген ұқсастықтары бар, дейді техникалық тау Фрайбург университетінің зерттеулер облысындағы вице-ректоры Рудольф Кавалла. Конференцияға парламент мәжілісінің депутаты Альберт Рау да шақырылды. Ол Рей түлегі. Альберт Рау қиын кезеңдерді мамандықта бір ғана студент оқыған кезді және өткен жел туралы еске алды. 60 жылдық мерейтой бұл университет өміріндегі маңызды кезең. Бұл тарих парағы кезеңдері. Әрі қарайғы жетістіктер мен жеңістері үшін серпін. Институт үшін 60 жыл әрі 10 жыл сайын біз білім беру саласындағы бедел, даналық, бедел қосамыз деген сөз, дейді Қазақстан Республикасының парламенті мәжілісінің депутаты Альберт Рау. Сондай-ақ, Қостанай облысының әкімі Архимед Мұхамбетов те құттықтау сөз сөйледі. Осы мерекеде мен ардагерлерге және институттың профессорлық оқытушылық құрамына шын жүректен алғыс айтамын. Сіздің отандық ғылым мен білімнің дамуына қосқан үлесіңізді бағалау өте қиын. Институттың мінсіз беделі еңбек нарығында сұранысқа ие түлектері, жоғарғы оқу орындарының рейтингісіндегі жоғарғы көрсеткіштер сіздің қажырлы еңбегіңіздің нәтижесі, дейді Қостанай облысының әкімі Архимед Мұхамбетов. Архимед Мұхамбетов институттың үздік қызметкерлерін мақтау қағаздарымен марапаттады. Ал ректор естелік күміс монеталар жинағын алды. Айтпақша, институттағы басты мереке конференция аяқталғаннан кейін келесі күнге жоспарланған. Осымен бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі тәмәм. Алау арнасында амандықпен жүздескенше, қош сау болыңыздар.